Бала мәлім жетті, құрбаны болды. Ақтаулық тұрғын осылай деп арнамызға шағымданды. Айтуынша, олын жоғары сыныпта оқитын бала электр шокермен ұрып, соққыға жыққан. Соның салдарынан 7-ші сынып оқушысының миы шайқалып, ауруханада жатып шыққан екен. Жәбірленушінің анасы баласын мұғалімдердің де кемсіткенін біліп, жағамды ұстадым деп отыр. Полиция қазір бұзақылық бабы бойынша іс қозғап тергеуді бастады. Толығырақ әріптесім Махаббат Нұржанқызы айтып берсін. Мектепке білім алуға кеткен балам таяқ жеп келді дейді Әсем Мұнатова. Айтуынша оқиға 16 сәуірде түскі уақытта болған. 11 сыныптың оқушысы ұлын электр шокермен ұрып жұдырық жұмсаған. Ең сорақысы әлімжеттік жасаған бозбала бокстан спорт шеберіне үміткер дейді шырпыр болған ана. Электрошокермен бірнеше рет аяғын арғаннан кейін Нұрбек тұрып жаңа баланы итергеннен кейін менің баламды жағынан ұрып құлатып басы лавочкеге тиіп балам құлап қалып бірнеше минутқа өзінің есін жоғалтады. Анасы бұл жағдайды жұмыстан келген кезде бірақ білдім деп отыр. Жеткіншек үйіне бара сала көңілі болмай жарты сағат жуынатын бөлмеде отырыпты. Таяқ жеген бала қайта-қайта оқысып, бас ауырған соң оны ауруханаға жатқызған екен. Полицияға да хабар берген. Алайда болған жайтты әлеуметтік желіге жарияламағанша іс қозғалмады дейді анасы. Баланы ұрып болғаннан кейін мектепте бүкіл баланы жинап, мына Нұрбекпен бүгіннен бастап ешкім қол беріп амандаспаңдар, Нұрбек терпила деп буллинг жасайды. Физкультура ағай мен история апайы мен балама буллинг жасаған. Өздерінің емес сабағында келіп классқа Куатов Нұрбек жаман оқушы, ол біздің мектептің шіріген картошкасы деген сияқты менің баламды балағат сөздермен жамандап. Қазір полиция бұзақылық бабы бойынша тергеу жүргізіп жатыр, ал мектепте болған буллингтен ұстаздар бейхабар дейді жәбірленушінің анасы. Білім ошағының басшылығы жоғары сынып оқушысының бұған дейін топтық төбелеске қатысып ерекше бақылауда болғанын жасырмайды. Мектебіміз енді барлық ішінен сыртынан жаңағы 78 камерамен жасақталған. Енді бұл кезде алтын сабақтың балалардың тарау кезі, енді жаңағы болған оқиға байқалмай қалғанда балалар жаңа тек бұл жерде төбелес емес, жаңағы екеуі бүйтіп сөйлесіп отырады да, бір мезгілде келіспей атып тұрып, бір бірін итеріп қалып, сосын жаңағы бір қол жұмсау болғанда енді жаңағы спортсмен, боксер, жаңағы көптеген шараларға қатысып жүр, енді мінезінде кішкене жаңағыдай не бар, тентектік бар, ол енді өзін өзі кейбір кезде ұстай алмай қалатыны бар. Ұстаздар әлімжеттікке қарсы түсіндіру жұмыстарын жиі жүргіземіз деп ақталды, ал 7-ші сыныптың оқушысын достарының көзінше кемсіткен мұғалімдерге сөгіс берген екен. Бұл жанжалдан соң жоғары сыныпта оқитын баланың туыстары Әсем Мұнатовадан кешірім сұрап хабарласқан. Алайда кешірім бермеймін деген келіншек енді тек баласы үшін емес, барлық оқушының құқығы үшін күреспек. Махаббат Нұржанқызы, Информбюро, Маңғыстау облысы.